Tokayevтың Францияға барып, мына Францияда көптеген мұнай өндіретін компаниялардың 330 миллион долларға договорлар толтырып жасап жатқанының барлығы, мына режим осы Мұхтар Қабылұлы барлық мемлекеттік штаб бар, координационный совет бар. Біз Қазақстанда миллиондаған халық осы биліктің өзгергенін қалайды. Сол халықты ауызбіршілікке шақырдып, мына билікті өзгертіп, мықты мемлекет құрамыз деген осындай бағдарламаларды, жобаларды көрсеткен үшін режим қорыққандықтан не осындай іс-әрекеттер жасап жатыр. Ол іс-әрекеттерді кезінен жасап жатыр, барлығымыз білеміз. Оны Мұхтар Қабылұлы эфирлерде талай айтып келе жатыр, эфирлерге күнде шығып айтып жатырмыз, не қандай іс-әрекеттер болып жатқанын. Қазақстанның ішінде мысалға көп айтады, неге келмейсіңдер, Мұхтар Қабылұлы неге келмейсіз, келіңіз, шығыңыз дейді. Барлығымызда риск бар. Барлығымызда қорқыныш бар, достар. Мысалға Мұхтар Қабылұлын Қазақстанның ішінде 20-25 жылға заочно. Жоқ, 20 жыл содан кейін. 20-25 өмір бақиға отырғызып қойды. Сот шешімін шығарып қойған. Ең бастысы, ең ауыр қауіп, ең қауіпті жағдай Мұхтар Қабылұлыны өлтіруге дейін барады. Себебі осы режимге қарсы, осы режимнің жасап жатқан коррупциясын, жасап жатқан қылмысының барлығын әшкерелеп жатыр, 20 жылдан аса уақыт өмірін кетіріп отыр. Өздеріңіз білесіздер. Енді, режим ондай неше түрлі іс-әрекеттерді жасайды қитұрқы, бірақ, құрметті достар, біз ол қитұрқы іс-әрекеттерге қарама-қайшы қандай іс-әрекет жасау керектігін білеміз. Мысалға, бокста екі адам төбелесіп жатқан кезде, егер біреуі степканы бүйтіп қорғанысқа жатылатын болса, оны бұрышқа тақайды да талдырып дегеніне жететін болады. Міне, режим осындай іс-әрекеттер жасап жатыр, біз енді бұғып қалмай, біз оларға қарама-қарсы контратака дейді. Сондай іс-әрекеттер жасауымыз керек, қорғануымыз керек, команда, адвокаттар жалдау керек болады. Оның барлығы, құрметті достар, жайдан жай болмайды, ауаға ешкім келіспейді, барлығы қаржыға кеп тіреледі.